Қазақстандықтарымыз әйелдер арасындағы 48 келіге дейінгі салмақ дәрежесіндегі алғашқы қола жүлде сарапқа салынады және отандасымыз әлем чемпионатында жүлде еншілеген алғашқы қазақ қызы Әбиба Әбужақынова қола жүлде үшін италиялық қарсыласы Асунта Скуттоға қарсы татамиге шығады. Әбиба бұл жарысты өте жақсы бастаған және бірінші кездесуінде вьетнамдық қарсыласын жеңді. Бір Ванзари ұпаймен екінші айналымда румыниялық Александр Поптан айласын асыра білген, тек ширек финалда ғана қарсыласына жол берді. Испаниялық дзюдошы басым түскен еді. Әрмен қарай жұбаныш белдесуінде өнер көрсеткен отандасымыз сербиялық Милича Николичтен айласын асырып, осы қола жүлде сарапқа салынатын белдесуге жолдама алды. Мінекей, әлем чемпионатында қола жүлде еншілеген қазақтың алтын қызы татамиге беттеп келеді. Бұл 2022 жылды отандасымыз үшін өте сәтті жыл болды деп айта аламыз. Моңғолия астанасы Улан-Батыр шаһарында өткен үлкен дулыға турнирінде де бір қола жүлде еншілеген еді. Әрмен қарай Ташкенттегі әлем чемпионатының қоласы бар және қазір Абу-Даби төрінде де қола жүлде үшін татамиге көтерілді. Қарсылас италиялық Асунта Скутта 20 жастағы жас спортшы, десек те жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионы. Үлкен дулға турнирінде дәл осы Абу-Даби шаһарында өткен жыл топ жарып алтын жүлде еншілегендігін айта кетейік. Жаста болса өте қарымды қарсылас. Әбиба кездесуді бастап та кеткен және қарсыласына қарағанда әлдеқайда белсендірек әрекет етуге тырысып жатыр. Бірақ қазір бұл шабуылдың нәтижесінде қос қарсыласқа да ұпай берілмейтінді анық. Асунта Скуттоға келетін болсақ, бұл италиялық дзюдошы бірінші айналымда татамиге шыққан жоқ, қарсылас болмады. Екінші айналымда отандасымыз Тынбаевадан басым түскен және қазір Әбиба Әбужақынова Ванзари ұпайы алғашқы ұпай еншіленді және бұл қола жүлдеге деген бір нық сенімді қадам болды қазір. Иә, татамидің жегінде тықсырып барып алғашқы ұпайды қоржынға салды. Бір жартылай жеңіс ұпай бар. Кездесуді өте сенімді бастаған отандасымыз қарсыласына қарсы өте сәтті өткізуде бұл белдесуді. Қазір ой, қандай тамаша әрекет болды, қараңыздаршы. Және қола жүлде құтты болсын, таза жеңіс. Ванзари Авасет Иппон, Әбиба Әбужақынова Абу-Даби төріндегі үлкен дулға турнирінің қола жүлдесін еншіледі. Таза жеңіс, тамаша нәтиже. Әбиба, жарайсың, және екінші қола жүлдесі үлкен дулға турнирлеріндегі керемет нәтиже. Улан-Батырда бір қола жүлде және Абу-Дабиде де тағы да бір қола, оған қоса әлем чемпионатының қола жүлдесі бар. Бұл тарихи сәт болды Әбиба Әбужақынова үшін және осы белдесудің жарқын сәттері назарларыңызға қараңызшы. Аяғын орағытып тұрып лақтыру әдісін сәтті пайдалана кетті. Бір жауырыны жер ескеген италиялық спортшының әрмен қарай құлап барып жасалатын лақтыру әдісі Сутеми Вадза аяғын орағытып тұрып татамиге бірақ сұлатып түсірді. Екінші Ванзари ұпайы нәтижесінде қола жүлде егер атанды отандасымыз.